сәлем сіздермен бірге әйгерім бүгін сіздерге пешті қажет етпейтін табада пісетін торттың рецептін ұсынамын бұлай қарасаң табада піскен торт деп айта алмайсыз өте дәмді әрі нәзік торт болып шығады ол үшін менің видеомды соңына шейін қараңыздар жетімді заттармен жасалады бізге керекті заттар қараңыздар үш жұмыртқа осылай жұмыртқаны бірінші шұңқыр ыдысқа шағып аламыз осылай одан кейін қант қосамыз мен барлық граммдарың барлығын видеоның астында қалдырып кетемін сол жақтан өтіп қарасаңыздар болады сүтті қосамыз жақсылап осылай миксермен немесе венчикпен араластырсаңыздар болады мен венчик болғаннан кейін венчикпен араластыра салдым негізі миксермен араластырсаңыз өте керемет болып шығады және ұнға 200-220 грамм ұнға осындай разрыхитель қос қопсытқыш қосасыздар бір чайный ложка немесе бір жарым чайный ложканы қосып жақсылап бір масса болғанша осылай араластырасыздар көрдіңіздер ма осындай болу керек қатты қою болып кетпесін орташа көлемде болсын ә, мен осындай ә, какао қостым екінші осындай ыдысқа кішкене ғана ә, осы тестадан қамырымды құйып алдым да какао араластырдым негізі шоколад алып шоколадты ертіп қойсаңыздар да болады ол бізге қазір өрнек жасау үшін керек сондықтан осындай ә, мешокты ә, қоямыз да осыған осы какаоаны құямыз какао тестасын қараңыздар қазір әр түрлі бетіне өрнектер жасайтын боламын сол үшін осы мен екінші тестомға кішкене какао қосып осылай жасап алдым сіздер шоколад қолдансаңыздар да болады әркім енді өз қалауы осындай қызып тұрған тапаға май жақсаңыздар да болады если жабыспайтын болса жақпай ақ қойсаңыздар да болады менікі кішкене жабысқаннан кейін майладым осылай қамырымызды құямыз Ә, бір ожау немесе бір жарым ожау құйсаңыздар болады мінекей осы какаодағы тестаны осылай жолақтар сызып шығасыздар және де өрнектер жасайсыздар зубочисткамен көрдіңіздер ғой әдемі өрнектер жасайсыздар тортты кескен кезде ортасынан әдемі болып ө, ө, көрініп тұратын болады мінекей екіншісін сіздерге көрсетіп жатырмын осындай жолақтар жасаймыз одан кейін осы зубочисткамен әртүрлі өрнектер жасайсыз бетіне тесіктер шыққан соң екінші бетін пісіріп аламыз барлығы дайын болды қордан қараңыздар өте жұп жұмсақ нәзік және де өрнектерінің өзі әдемі көрінеді енді кремін дайындайтын боламыз 33% проценттік сливки және де сахарныя пудра сгущенка қосып жасадым ә, сіздер өз қалауларыңызбен жасасаңыздар да болады әркім әрқалай жасайды қаймақпен ә, жаңағыдай сгущенка қосып жасайды немесе маймен сгущенка қосып әртүрлі креммен жасай берсеңіздер болады үйдегі бар ә, заттармен жасасаңыздар болады енді корждарды жинайтын боламыз осындай қою крем шықты бізде жақсылап жағып аламыз барлық жеріне тию керек жағып алып бетіне шоколад ертіп құйсаңыздар да болады менде енді үйде вареный ә, осындай сұйық сгущенка бар екен қоңыр түсті осыны бетіне құйдым қараңыздар сіздер шоколад құйсаңыздар да болады әркім енді өз қалауымен жасайды осылай барлық жеріне жеткізіп бетіне печеньеді ұнтақтап сепсеңіздер болады немесе шоколад фруктылар қойсаңыздар болады менде үйде осындай шоколадтар болды осылай конфеттерді қойып шықтым әрлеп әдемілеп сәндеп шықтым қараңыздар өте керемет шыққан ғой енді осы менің рецепімен жасап көрсеңіздер торттарыңыз керемет болады қонақтарыңызға да ұялмай ұсына беруге болады менің ә, youtube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар негізі төрт бес сағатқа тоңазытқышқа қойып алсаңыздар кремі сіңіп өте керемет жұп жұмсақ болады мен шыдамай сіздер үшін кесіп дәмін көргім келді сондықтан кестім қараңыздар соның өзінде жұп жұмсақ болып тұр дәмі енді өте керемет болып шықты бұл торт тез ақ жиырма минутта дайындалатын торт сіздермен болған айгерім менің инстаграм ютуб каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар алдағы уақытта қолжетімді рецепттер болады сондықтан сау саламат болыңыздар